Қазақстанның кейбір азаматтары міндеттелген вакцинацияға қарсы петицияға қол қоюға белсенді түрде атсалысып жатыр. Ал медициналық қауымдастық өкілдері оларды сынға алып, іс-әрекеттерін сынап отыр. Ақиқат қайда? Вакцина адам өміріне шынымен де қауіпті ме? Екпесіз өмір сүру мүмкін бе? Немесе вакцина салынбаса қоғам қандай күйге түседі? Осы сауалдарға арна тілшісі Нарғыз Бекмағамбетова жауап іздеді. Ирина Образумова – егіз ұлдың анасы. Ирина талайға дейін бала көтере алмай, отбасы сәбилі болуды зарыға күткен. Мақсаттарына жеті бірнеше жыл бұрын дүниеге егіз ұл келді. Балаларының денсаулығын ойлаған олар жоспарлы екпе алған екен. Алайда бір жарым аптадан кейін анасы балалары үшін уайымдай бастайды. Себебі олардың дамуы тоқтап қалған. Ата-анасы дереу дәрігерге жүгініп, мән-жайды білуге асығады. Дәргерлер мұның себебі екпе емес. Бір жасар баланың сөйлемеуі де мүмкін деді. Менің сұрақтарыма жауап беруден бас тартып тайып тұрды. Егіздің сыңары уақыт өте келе қалпына келді. Ал екіншісі мүгедек болып қалды. Енді арнайы құжат рәсімдеу қажет болды дейді Ирина. Некоторые врачи. Кейбір дәрігерлер балаларымның осындай күйге түскені вакцинаның зияны дейді. Тіпті сотқа беруге кеңес берді, бірақ ешкім оны жазбаша жазған жоқ. Біз сізге ештеңе жазбаймыз, өйткені жұмыстан айрылудан қорқамыз, деді әлгі дәрігерлер. Иә, дәл осындай екпеден ауыр халге түскен тағы бір отбасы бар. Сәбиге вакцина жасалғаннан кейін арада 7 күн өтіп оның жағдайы нашарлаған. Ақыры оңалай шетінеп кетті. Баласынан айырылған Марина Шаймаханова міндетті вакцинаға қарсы петиция жасаған. Оның 9 айлық қызы екпені көтере алмаған. Гистология жүрекке, миға, бауырға, қанға және барлық өмірлік маңызды органдарға әсер ететіндігі туралы жазылды. Яғни қанға вирус шыққан, ал вакцинаны баланың иммунитеті жеңе алмаса, онда барлық органдарға зақым келтіруі мүмкін. Петицияға қазірдің өзінде 150 мыңнан астам қазақстандық қол қойды. Фактчек.кз редакциясы екпе жайлы жалған фактты тексеріп, арнайы зерттеу жасаған болатын. Олар ақпараттың көпшілігі шындыққа жанаспайтынын айтты. Алайда көптеген азаматтар вакциналардың пайдасынан гөрі зияны көп деп санайды. Ал эпидемиологтар мен дәрігерлер әлгі тұжырымды теріске шығарады. Егілген адамдар осы инфекцияға қарсы, егілмеген адамдарға қарағанда инфекцияның көрінісі жеңіл түрде және асқынусыз өтеді. Никто не говорит, что прививки таңдауда тек өзіміз жасаймыз. Ешкім вакцина 100% қауіпсіз деп айтпайды. Дегенмен мен екпенің қауіпсіз екеніне кәміл сенемін. Бірақ жанама әсері де кездесуі мүмкін. Александр Шинкаренко 10 жылдан астам уақыт отбасылық дәрігер болып жұмыс істейді. Ол америкалық клиникада қызмет еткен. Өз тәжірибесінде екпеден жапа шеккендер жоқ, дейді ол. Дегенмен кейде адамдар сәбиі жайсыз сезінсе немесе ауруға шалдықса, екпенің әсері деп қабылдайды. Менің тәжірибемде мынандай оқиға тіркелді. Мен бір балаға екпе салдым. Содан кейін оған есек жем шыққан. Ата-анасы келіп, бұл вакцинаның салдарынан ба деп сұрады. Шын мәнінде өзара байланыс жоқ. Есек жем екпесіз де шығуы мүмкін. Ата-аналардың өз пайымы бар. Екпеден кейін сәбилері қандай да күйге түссе, оның әсері деп түсінеді. Себебі сап-сау баланың екпе салғаннан кейін дертке ұшырауын кездейсоқтық деп қабылдай салмайды ғой. БЦЖ вакцинасынан негізінен лимфоденит, лимфа түйіндері қабынады. Мысалы, АКДС вакцинасынан аутизм болады. Белгілі бір вакцинадан белгілі бір диагноз қойылады. Менің ойымша, бұл сәйкестік емес. Қолайсыз көріністер тіркелген адамдар бар. Бірақ та көп жағдайдарда бұл біз анықтаған кезде бұл кездейсоқ вакцинациялы уақыт мен мерзіммен кездейсоқ сәйкес келген жаңағы аурудың кездейсоқ вакцинация уақыт мен сәйкес келгендігін анықталып отыр. Ауру екпе жасалмаған күнде де сол уақытта дамитыны жаңағы вакцинацияға байланысты еместігі анықталып жатады. Егер асқыну пайда болса, онда әп-сәтте зерттеу қажет. Біз барлығын екпенің салдарынан деп нық сенімен айтамыз. Дегенмен статистикаға жүгініп, ондай келеңсіз оқиға жиі болса, онда бұл кездейсоқтық емес.
Дәрігерлердің айтуынша, егер екпе салынбаған балалардың саны артса, онда жоғарғы вирустық ахуал вакцина алмаған адамдардың да иммунитетін бұзады. Тіпті жүздеген мыңдаған адамның өміріне әсер етіп, өлімге ұшыратуы мүмкін. Иногда наши права и свободы ограничены. Әрине, әрбір адам өз таңдауын жасауға құқылы, бірақ екпе алмаған адамдар басқаларға қауіп төндіреді. Әрине, әр атана баласы үшін шыбын жанын шүберек кетейіп, оның денсаулығын жанын салып қорғайды. Өйткені өзегін жарып шыққан сәбиінің болашағы олар үшін маңызды. Екпе салу олда қажеттілік. Кілтипан қай түсті, осыны екшеу керек. Мемлекеттік қадағалау орындары келетін вакциналардың сапасына мән беріп, оның сапалы екеніне кепіл болуы тиіс. Ата-аналардың жанайқайы негізсіз емес деген сарапшы пікірі соны меңзейді. Наргиз Бекмағамбетова, Ерлан Наурызбаев, Аят Дүйсенбаев, Хабар 24.